Армысыз қадырменді әлеумет, қымбатты спорт сүйер, қауымқа спорт арнасының тікелей эфирінде 25-ші әйелдер арасындағы гандболдан әлем біріншілігі және негізгі кезең дәл осы турнир барысындағы гандболдан Қазақстан әйелдер құрамасы бүгін Нидерланды құрамасымен өз ойындарын өткізеді. Әрине, қазір қос команда өкілдері де алаңға шығады. Жалпы бұл негізгі кезеңдегі Қазақстан ұлттық құрамасы үшін кезекті ойын. Қазір бірден белсенділіктің тізгінін өз қолына алуға тырысуда, соққы қиыс кетті және жылдам допты ойынға қайта қосу қажет. Арымта шабуыл және соққы жасатпау қажетті еді. Алайда тағы да біздің өкінішімізге қарай осы 2 минуттың ішінде 2 бірдей допты өз қақпамызға өткізіп алдық. Мінекей 20-шы нөмірдегі ойыншы, бұл жолы мінекей Ингер Смитс тысқары кетті алаңнан. Мінекей қақпашы да шабуылға келіп араласа кеткен және қапталдан жіберіп алды. Көрейік, Данабілданың ұмтылысы және Малышева Олеся Арина Александрова. Иә, допты қолынан жұлып алды біздің ойыншымыздың. Бейне қайталаудың көрек, жалпы Дана Әбілдекі өте жақсы ұйымдастырды. Және ішкі шегарасына, осы алаңның ішкі шегарасына жақында балды. Одан кейін Малышы араласқан. Ай-яй-яй-яй-яй. Керемет! Тамаша Давыдова және жазалау көрек! Дәл солай! Дәл солай өте маңызды, өте маңызды доп Злата Звягина. Негізі жақсы соққы болған еді. Қазір енді жылдам жауап беруге ұмтылған нидерландылықтар Зои Спренгерстің. Әлесе Малышева қазір міне өте жақсы. Тамаша. Еще раз. Но пока давали повтор. Сборная Нидерландов 25-й мяч забивает. 25-8. Мы за первый тайм так еще ни разу не проигрывали. Вот это вот очень хорошая атака. Передача в край, вот здесь передача в линию, которая вроде как в руки, да, а не доходит. Ал енді қазір позициялық шабуыл, көрек қандай нәтижемен аяқталады. Қапталға қарай және қапталдан сұтылып шығып әдемі. Алайда Давыдова өте жақсы ойнады қазір. Тамаша соққы. Ойнармен қарай жалғасады. 11-37. Ой! Диагональды пас. Және шабуыл ту сұртынан әдемі шыққан. Нидерландылық ойыншы. Соққы. Кристина Степанованың бақыттаған добы. Қазір бізден де толық құрамдамыз. Ал нидерландылықтар шабуылда. Қазір тағы да Бован Ветерингтен, тағы да сол мәнерде, тағы да сол қапталдан алға қарай ұмтылған сәті тағы да голмен аяқталды. И здесь вот Нидерландов точнее и лучше вот таким сбросом, вот таким парашютом нас переигрывает. Тут ответ в 3 в 3. Не встречаем достигновато. Даем с убойной позиции атаковать нашим соперницам. И в данной ситуации Фауснер по центру очень изящно и легко. А сейчас контратаки наказывают. Здорово играет передняя линия. Высоковато поднимает руки. Ну, все как положено. Последние секунды, а точнее 30 секунд, 61-15. Атака в нападении, фол в атаке. Ну и восстает сирена в атаке сборной Нидерландов, 61-15.